Kadirli dostlar, bugün ben özlerinizge birlikten küresip, kudalauğa tüsüp, neşe türlü kokaydı körüp jatkan azamattarga baylanıstı şıgıp otırmın. Olardın jağday belgili, kanşama aylardan beri kamauda jatır, türmede. Kanşaması üylerinde kamauda, uyğamakta. Tağ basqa osınday әбден қорлық көріп жатқан азаматтар жеткілікті. Олардың жағдайы белгілі қалай екені. Басқасын айтпағанда соның ішінде әсіресе қаражаттық мәселесі оларды қатты қинайды. Әрқайсының отбасы бар, бала-шағасы бар. Сол себептен әрине олардың барлығы көмекке зәру. Бұны айтпасқа амал жоқ. Сол себептен мен енді арнайы осы әңгімені айтып отырмын. Мүмкін болса, әрқайсысы шама шарқына қарай азаматтар осыны ескеріп, сол кергеткен оңбаған биліктен қысым көріп жатқан бәріміз үшін, бүкіл ел үшін, халық үшін қысым көріп жатқан азаматтарға көмек беру, қол ұшын созу, қамқор болу мәселесін ескергеніміз дұрыс болар еді. Мүмкіндігінше қайталап айтам, әрқайсысы халқым, достар, барлығыңыз осы мәселеге атсалысып, қолдан келген көмекті көрсетуіңізді өтінемін. Алла жар болсын баршаңызға. Алла Тағала осы азаматтардың тезірек бостандыққа шығуына бұйырсын.